Достар, сәлем. Тема урока сын есімнің шырайлары, степени сравнения прилагательных. Это первый урок на эту тему. Будут продолжения этой темы. Сегодня мы с вами рассмотрим сравнительную степень, которая образуется с помощью суффиксов рак, рек, рак, рек. После гласных звуков добавляется рак, рек. У нас всегда есть твердая форма – это рак, мягкая форма – это рек. Например, слово жақсы, хорошо, жақсырақ, жақсырақ, лучше. Мына үй жақсырақ, этот дом лучше, мына үй жақсырақ. Следующее слово келесі сөз кіші. Кіші маленький, малый. Кіші слово мягкое, поэтому добавляем рек. Кішірек. Кішірек. Поменьше. Менің балам кішірек. Мой ребенок помладше. Менің балам кішірек. Ақылды. Ақылды, умный. Слово ақылды твердое, значит будет ақылдырақ. Ақылдырақ, умнее. Біздің қызметкер ақылдырақ, наш сотрудник умнее. Біздің қызметкер ақылдырақ. Әдемі, әдемі, красивый. Слово мягкое, әдемірек. Әдемірек, красивее, краше. Менің көйлегім әдемірек. Мое платье красивее. Менің көйлегім әдемірек. Күшті. Күшті, сильный. Күштірек. Күштірек, сильнее. Біздің жігіттер күштірек. Наши парни сильнее. Біздің жігіттер күштірек. Мықты. Мықты, сильный, крепкий, прочный. Слово мықты у нас твердое, поэтому будет мықтырақ. Мықтырақ, сильнее, крепче, прочнее. Мына палуан мықтырақ. Этот борец сильнее. Мына палуан мықтырақ. Дәмді. Дәмді, вкусный. Слово мягкое, дәмдірек. Дәмдірек, вкуснее. Сіздің сорпаңыз дәмдірек. Ваш суп вкуснее. Сіздің сорпаңыз дәмдірек. Жұқа. Жұқа, тонкий. Жұқарақ. Жұқарақ, тоньше. Мына дәптер, ана дәптерден жұқарақ. Эта тетрадь тоньше, чем та тетрадь. Мына дәптер, ана дәптерден жұқарақ. Мына дәптер, ана дәптерден жұқарақ. Жіңішке. Жіңішке тоже переводится тонкий, а также как мягкий. Например, мы говорим жіңішке дауысты дыбыстар, мягкие гласные звуки. Жіңішкерек. Жіңішкерек, потоньше, мягче. Жіңішкерек жіп бар ма? Жіңішкерек жіп бар ма, если нитка потоньше? Жіңішкерек жіп бар ма? Жылы. Жылы, теплый. Жылырақ. Жылырақ, теплее. Жылырақ киініңіз. Теплее одевайтесь. Жылырақ киініңіз. Жылырақ киініңіз. После согласных звуков добавляется рак, рек. Например, үлкен, большой. Слово үлкен у нас мягкое. Үлкенрек. Үлкенрек, больше. Сенің көзің менің көзімнен үлкенрек. Твои глаза больше, чем мои.
Сенің көзің менің көзімнен үлкенірек. Жақын, жақын, близкий. Например, жақын жер, близкое расстояние, да, касательно расстояния. Жақын арада будет скоро. Жақын дос, близкий друг. Слово жақын твердое, поэтому будет рак. Жақынырақ. Жақынырақ. Ближе, поближе. Маған жақынырақ отыр. Сядь поближе ко мне. Маған жақынырақ отыр. Қымбат. Қымбат, дорогой, ценный, драгоценный. Слово қымбат твердое, поэтому будет қымбатырақ. Қымбатырақ, дороже. Бұл дүкен қымбатырақ. Этот магазин дороже. Бұл дүкен қымбатырақ. Алыс. Алыс, далекий, далеко, дальний. Слово алыс твердое, поэтому будет алысырақ. Алысырақ. Дальше, подальше. Ол менен алысырақ тұрды. Она стояла подальше меня. Ол менен алысырақ тұрды. Жұмсақ. Жұмсақ тоже переводится мягкий, да? Жұмсағырақ будет. Жұмсағырақ. Х переходит на г. Жұмсағырақ, мягче. Мен жұмсағырақ диван алғым келеді. Я хочу купить диван помягче. Мен жұмсағырақ диван алғым келеді. Жеңіл. Жеңіл, легкий, слово мягкое, жеңілірек. Жеңілірек. Легче, полегче. Әрі қарай жеңілірек болады. Дальше будет легче. Әрі қарай жеңілірек болады. Кең. Кең, широкий, просторный. Слово кең мягкое, поэтому будет кеңірек. Кеңірек. Шире, просторнее. Олар кеңірек бөлмені таңдады. Они выбрали комнату попросторнее. Олар кеңірек бөлмені таңдады. Биік. Биік, высокий. Слово мягкое будет биігірек. К переходит на г. Биігірек. Выше, чуть выше. Ол ағамнан биігірек. Он выше моего брата. Ол ағамнан биігірек. Ұзын. Ұзын, длинный. Твердое слово будет ұзынырақ. Ұзынырақ, длиннее. Біздің көшеміз сіздің көшеден ұзынырақ. Наша улица длиннее, чем ваша улица. Біздің көшеміз сіздің көшеден ұзынырақ. Арзан, дешевый. Слово твердое, поэтому будет арзанырақ. Арзанырақ, дешевле. Біздің қаланың бағасы арзанырақ. Цены в нашем городе дешевле. Біздің қаланың бағасы арзанырақ. Достар, я желаю вам удачи в изучении казахского языка. Подписывайтесь на мой канал, чтобы я дальше для вас могла снимать уроки. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.